Бусине Русияның Сүредеки телефлері баяғы артты. Ройтерс білдірген кебі сене башындан 40 инсан әләк олды. Бұның илі арби компаниясының әвелки 15 айы ішінде Русия Федерациясы 36 арби еве үджіретлі әскераны жойды. Агентлікі сабатларыны вефат еткенлерінің яқынлары ве туғанларының айтқанларына әсасланып тізді. Бұнда андағайры ерлі әкеметлерінің мәліматына әсасланды. Бұның илі қайд етілген кебі олған мәліматларыны там олмамасы мүмкін, чүнке Башар Асад режимы тарафындам дженкілешкен Русия бүліклерінің командалары вефат еткенлерінің туғанлары ве достларыны индемеге мечбур еті. Бұны олар Ройтерске алып сүретте айты. Бұның елі агентлікінің соратуыны әм Русия Федерациясының мұдафа назерлігі әм Кремльді көрмемізілікке оралар. Ресми мәліматқа көрем, Русияда ве Сүреде 10 инсан әләк олды.